Canva бағдарламасында презентация жасау нұсқаулығы. Canvaға кіру. Canva сайтына кіріңіз, тіркелуге кіріңіз немесе жаңа аккаунт жасаңыз. Егер сіз мұғалім болсаңыз, Canva for Education қызметіне тіркелуді қарастырыңыз. Презентация үлгісін таңдау. Басты бетке немесе іздеу жолында презентация деп жазыңыз. Ұсынылған түрлі үлгілердің ішінен өзіңізге қажеттісін таңдаңыз. Үлгілерді мақсатқа немесе дизайн ерекшеліктеріне қарай сүзгіден өткізуге болады. Презентацияны өңдеу. Таңдалған үлгі ашқаннан кейін слайдтарды өз қажеттілігіңізге қарай реттеңіз. Мәтінді өңдеу. Мәтіндік блокты таңдап, өз мәтініңізді енгізіңіз. Қарпін, түсін және өлшемін өзгерте аласыз.